Ал бүгін таразда сот жүйесі ғалымдарының халықаралық форумы өтті. Форумға Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Беларусь елдерінің ғалымдары онлайн қатысты. Онда ғалымдар сот жүйесіне байланысты ойларын ортаға салып, пікір алмасты. Жалпы форум Қазақстан Республикасы судьяларының 8-ші съезінде сот қауымдастығының алдына қойған мақсат міндеттерді жүзеге асыру аясында ұйымдастырылған. Мақсаты сот қызметін жетілдіре, ғылыми судьялардың дәрежесін белсенді пайдалану. Форумда құқықтың түрлі салалары бойынша материалдық және процессуалдық заңнама нормаларын қолдану мәселелері негізінде пікір алмасты. Жиынға қатысқан облыс әкімі сот жүйесін дамыту үшін ғалымдардың ғылыми ізденістерін іс жүзінде қолданудың маңыздылығын атап өтті. Біз енді білеміз, соңғы жылдары осы сот саласында Жақып Қажымановның бастауыменен біраз енді өзгерістердің, реформалардың болып отқаны, мемлекет басшысы біз халықтың мұңын тыңдайтын мемлекет құруымыз керек деп бекерден бергер айтқан жоқ, ол осы сот саласына да байланысты. Біз енді жергілікті билік халықпенен тығыз жұмыс жасағаннан кейін халықтың сотқа деген көзқарасын білеміз. Соңғы кезде көзқарас деген өзгеріп келатыр. Өйткен себебі жаңа айтқан жаңа технологиялар, әсіресе мынау информатика саласында осы сот жүйесіне еліп келеді. Біз енді білеміз, қазіргі таңда мынау виртуальный сот деген сот канцеляриясының жұмыс істеп отқанына. Сондай-ақ форумда екі жинақ таныстырылды. Оның бірінде сот жүйесінің ғалымдары туралы ақпарат болса, екіншісінде олардың ғылыми жариялаған жазбалар жинақталған. Бұл алдымен сот жүйесінде жасалып отқан реформаларға судьялардың арасында ғылыммен айналысатын судьяларымыз бар. Солардың мүмкіндіктерін пайдалану және оларды ғылыммен айналысуға ынталандыру. Оның кейін бұл судьялардың негізі осы өз қызметтерін атқару барысында үнемі заң шығару жұмыстарына, содан кейін жоғары соттың нормативтік қаулыларын қабылдау мәселелеріне қатысып отыруға мүмкіндігі бар. Ал оның ішінде ғылыммен айналысатын судьялардың осы салаға қосатын үлесі бар деп санаймыз. Сондықтан бүгінгі күнде Тараз қаласында осы судьялардың ең бірінші халықаралық форумы өтіп жатыр. Бұл өзінің жалғасын табу керек деп ойлаймын, және де бұл жұмыс тұрақты түрде жалғасып отыру керек. Осылайша орамды ойлар айтылған форумда судьялар мен ғалымдар өздерін толғандырған өзекті мәселелерді талқылап ашық пікір алмасты. Келбет Шәмші, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.